14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бұл саланы кәрі-құрлықтың елдері 19-шы ғасыр ортасынан ауғанда кәсіп қылып алды. Шаш етектен пайдасы бар екенін аңғарды, тез арада бәсекеге төтеп бере алатын бизнес құруды бастаған. Хостел – қазақтың санасына соңғы жылдары енген жаңа термин. Жалпақ тілмен айтқанда, адамдарды еуропалық үлгіде жатын орынмен қамтамасыз ету. Хостелдерде ұзақ уақытқа және қысқа уақытқа өмір сүруге болады. Қарапайым тілмен түсіндіретін болсақ, еуропалық апартаменттер мен америкалық мотельдердің өзара бір симбиозы. Ассаламу алейкум, көрермен, бұл қазаққа керек жүз кәсіп, мен Қанат Рамазан. Біз бүгін хостелді кәсіпке айналдырудың жолдарын үйренетін боламыз. Турист деген терминнің өзін біраз жылдар бұрын үйренген қазаққа хостеліңіз кәдімгідей таңсық болады басында. Бірақ батыстың нарығын мойындатқан қандай сала болсын, біздің кеңістікке де келіп кіріп көреді. Өзіңіз білетіндей, қазір нарықтың өзінде хостелдер өте аз. Қазақстанда ол тіпті жаңадан келіп отқан дүние деп айтсақ та болады. Сол үшін маған қажеттісі өзіме пайдалып келетіні, болашағы өте бекем, енді ғана құрылып жатқан бизнес керек болды. Мен ол жолды таптым деп те ойлаймын. Гүлімжанның арманы осы саланы иіріп әкету. Сенімді серіктесі де бар. Рыстаулет есімді жас кәсіпкер екеуі бірлесіп жаңа компанияның негізін қалаған. Бағыттары Қазақстандағы хостелдер нарығының алды болу. Сонымен енді осы кәсіпті бастау үшін қанша қаржы қажет екенін айтып бастап кетейік. Көп ақшаны қажет жоқ. Миллион теңгенің жобасында плюс минус миллион теңгемен бақсы беруге болады. Өйткені ішінде мебель, аренда ақшасы бар, мебельді кіргізесің, сол ақшамен егер бақсы берсең болады. Және де қандай әрекеттер жарнама беру керек, өзінің сайтың болу керек, өз хостелге өзіңе сенім деген соған арнап сайтты сату керек. Және де сол сайтты дамытып отыру керек, постоянно адамдар көп адам көрсету үшін. Қазіргі көптеген мысалы Google AdWords, контекст реклама, контекст жарнама және таргетинг деген жарнама түрлері бар. Сол жарнамаларды қолданып сайтын дамытып отыру керек бірінші жағдай. Екінші OLX және Крыша деген сауда алаңдары бар. Соларға ақылы түрде жарнама беріп отырып клиенттерді постоянно тауып отыруға болады. Хостел ашқыңыз келсе, алдымен келіссөздерді жеңіп шығатын қабілет болу керек шығар. Себебі, үлкен коттедж ғимараттарды жалға аласыз. Бағасына келсе алсаңыз және жалға алған ғимаратты қандай мақсатта пайдаланатыныңызды ғимарат иесіне түсіндіре алсаңыз болды. Айтпақшы, бірден хостелдің негізгі төлеміне кірмейтін шығындарды айтып алайық. Хостел бизнесіне қосымша ақша төленетін тамақ, және де арнайы спорт залдар. Және де бөлек демалу орындары айтамыз, ол релакс зонасы деп жатады. Бассейн болсын, не болмаса белгілі бір ойын алаңдары болсын. Қазіргі таңда жастардың арасында PlayStation деп деген көптеген ойындар бар ғой. Солардың барлығы хостелдің негізгі төлеміне кірмейді. Олардың барлығына бөлек ақша қамтылады, алынады. Әрине, қиындық кездеседі, бірақ қандай қиындықты болсын, біліміңмен жеңіп шығуды үйрену керек. Енді бағаға көшейік. Қандай шығын болады бұл бизнесте? Біз орташа есеппен өлшеп көрейік. Бағаларын айтып кететін болсақ, бір мебельге мысалы асты үстімен алатын кроваттардың бағасы 40 мыңнан басталады. Ол да өзінің несіне қарай қымбаттай береді. 40 мың жобасында аренда ақшасы енді ол да орнына байланысты. 500 мыңнан басталады. 500 мыңнан миллионға дейін, 2 миллионға дейін қаланың ортасына VIP жерлерге барсаң өзі қымбаттай береді. Енді 40 адам кеп күніге жуыну керек, күніге таңертең тұрады, кешке жуыну керек, электр шығындары, судың, отопление ақшасы. Жобамен 100 мыңның. Қысқасы былай, екі қабатты ғимаратты жалға алу, оның ішін төсек орынға толтырып, клиент жинау үшін жарнама жүргізіп, коммуналдық төлемдерден қиналмау үшін сізге 1,5 миллион теңге қажет болады. Ал клиент табылмай қалады деп қорықпау керек. Себебі хостел болашақтың кәсібі. Қазіргінің тілімен айтқанда эконом класс. Студенттер бар, басқа жұмыскерлер бар, бірден кеп, мысалы 100 мың теңге квартираны жалдап аламайды. Осындай айна аздаған ақшамен жылы жер,
қаланың ортасында, және де үлкен орта, кәсіпкерлердің ортасына түсуі мүмкін, студенттердің ортасына түсіп, жақсы өз қалағанды өмір сүруге жағдай жасалынады мұнда. Бізде мысалы бір күнге 1500 теңгеден 3000 теңге арасында бір күнге төлеп, ішінде сол бәрі дайын, тамағына бөлек, бұл тамақ дайындап жүрген жағдай жасалған бәрі 1500 теңге мен 3000 теңге арасында төлеп, бір күнде қонып кете алады. Әрине, хостелдің де VIP түрін ашуға болар, бірақ бәрібір халық үшін ең өтімдісі арзандау түрі болып қалатыны анық. Қазақстанда хостел жасау үшін негізі біздегі бір плюс деп айтады ма? Біздегі бір маңызды нәрсе қазақ менталитетіне сай жасап жатырмыз да кішкене. Қазақ дархандалада, бір ауылда, бір үйде өскен, бәріміз де солай өстік ауылда. Сондай нәрсені қалап келеді жастар. Жаңағыдай жеке өзім бір бөлмеде болсам, жеке өзім тамақтансам деген көбінде ой жоқ. Арман қолап келгенімен бір орта іздеп келеді. Оларға орта, кең жер әрқашан таныс болып тұрады. Сол үшін бәсекелестіктің бір ұтып кететін жер, сол қазақтың ортасын қалыптасу, қара шаңырағын қалыптастыра алу арқылы жеңуге болады деп ойлаймын. Қонақ үйлер қымбат. Оның үстіне оларда ұзақ уақыт тұру үшін қалтаң қалың болу керек. Ал жатақханаларда үнемі орын табыла бермейді, және орналасқан жері көңілден шықпауы мүмкін. Міне сондай кезде интернетті ашып жіберіп, хостел деген сөзді терсеңіз, тұрғын үй мәселесі шешілері. Бәсекелестік бір-бірінің арасында бар, бірақ бәсекеге тұратындай жаңағыдай. Менің тұтынушым саған кетіп қалады дейтіндей де мәселе емес те, себебі тұтынушы өте көп. Нарықта толып жүрді қазір пәтер іздеген, тұратын жер іздеген адамдар. Ал енді бәсекелестік жағынан бәсеке дамытатын нәрсе ғой, сол үшін де мен бәсекеге дайынмын деп ойлаймын. Енді табысты есептеп көрейік. Мысалы, шағын хостел ашып, 20 адамды қабылдадыңыз бір айға. 20 адамға, енді бұл мини хостел ғой, шағын хостел. Яғни 20 адамға алатын болсақ, бұл коттедждің өзіндік құны, айлық төлемақысы 300 мыңға дейін болады. Енді әрине 30 мың теңге қалатын болсақ, 300 мың теңге алуға тура келеді. Және қосымша шығындар, ол жерге белгілі бір коменданттың қажеті жоқ деп ойлаймын. Қосымша шығындарды есептеген кезде бір 50 мыңдай кетуі мүмкін. Жарықтың, я болмаса сыртың шығыны сияқты. Одан кейін енді әр адамнан 30 мың алған кезде таза түсетін ақша 600 мың болатын болса, оның 150 мың теңге шығындарына және де 50 мың теңге бәрібір де минус плюс есептеу керек. Сол үшін жерден таза пайданы 200 мың теңгеге есептеуге болады. Яғни 20 адамды қондыру арқылы 200 мың теңге таза пайдаға ие болуға болады. Ал егер 50 адам кіргізсеңіз, 100-200 адамға дейін қабылдай алатын хостелдер ашсаңыз болашақта. Табысыңызды елестетіп көріңіз. Мұның бәрі айналып келгенде бұл бизнестің жарнаманы қалай жүргізетініне байланысты. Бүгінгінің бизнесі жарнамасыз қалса, жетімсіреп жүріп банкрот болады әйтпесе. Жарнама ең бірінші саған қайда керек, соған анализ жасап алу керек, саған кім керек. Мысалы, хостел жастардың орны. Демек, жастардың барлығы әлеуметтік желіде. Белгілі бір әлеуметтік желі арқылы олардың көз алдына шығарып қойсаң керемет сөздермен, олар айтады ғой, дофаминді сөздер деп айтады ғой. Таңғалыспен, таңданыспен өздері келу керек осында. Біз ешқашан бір тартып алмаймыз, олар өзі бізді іздеп келетіндей жарнама жасауға тырысамыз. Қазақ кәсіпкері қандай болу керек? Осы сауалдың төңірегінде дауласамыз да жатамыз. Әйтеуір, ұлы мәртебелі еңбектің арқасында жетістік келетінін ұққандай боламыз сосын. Айтады ғой, әзіл ретінде бірнеше істеу керек еді. Сол немен сүреді, бірақ ішінде істемейді. Ойында көптеген идеялар бар. Көптеген идеялар адамның ойында көліп кетіп отыр негізі. Сол идеялар тек сағаттың ішінде негізі дәлелденген істелмесе, ол сол ой көліп кетеді. Ырысдәулеттің мына сөздері көкейге қонды. Аузы күйген үрлеп ішеді демей ме қазақ? Негізі бизнесте риск жасап, біріне кіріп кетуге болмайды. Міндетті түрде оны зерттеп, ақшаны салмай жатып зерттеп алу керек. Қазір зерттеуге өте қолайлы әлеуметтік желі арқылы бір жерді белгілеп, осы жерде мен хостелім бар деп, мысалы, жарнама жіберіп көру керек. Адамдар хабарласып жатса, ол өтетін, жүретін бизнес. Бұдан бір нәрсені түсінейік. Хостел ашу ертеңгі күннің ең мықты кәсібіне айналуы мүмкін. Сол кезде алғашқы қарлығаштардың ішінде жүрем десеңіз, бүгіннен бастау керек шығар. Кез келген уақытта арманыңды іске асыруға болады. Сен қызсың ба, сен ұлсың ба, сен үлкен азаматсың ба, я болмаса сен жассың ба? Оған біздің еліміз өте үлкен мүмкіндіктер беріп қойған. Сөздерге ғана құмармыз. Неге біз іске бармасқа? Неге біреудің сөзіне сөз жалғап әңгіме айтып отырғанша іске көшпеске? Қолдан келетін тірлік қой. Және де бірақ кез келген уақытта сен қанша бір миллионер болып бара жатсаң да, қанша бір алға ісің жүріп бара жатсаң да, қазақтығыңды ұмытпау.
қазақ қыз үнемі бір батыр болған, дархан болған, ерін сыйлаған. Иә, кәсіп бастауға ең құмар адам студент. Миллионды қайдан табамын, орындалмайтын істі неге айтады деп ашулануыңыз мүмкін. Бірақ бүгінгі кейіпкерлердің де студент екенін, қиындықты кешіп жүріп, осы күнге жеткенін ұмытпағайсыздар. Бізге қазір түсініксіздеу болғанымен Еуропада кәдімгідей танымал хостелдер бар. Туристердің көбі де осы бағытты таңдайды. Кім біледі, мүмкін бұл сіздің де болашақ кәсібіңіз болар. Бұл аптаға айтарымыз осы болатын, ағайын, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.